Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздерге екі түрлі кособейканы қалай тігуін үйретемін. Ұнаса лайк басып, подписаться етіп, колокольчикті бассаңыздар, мен сіздерге жиі шығып тұрамын. Инстаграмға тіркеліп алуды да ұмытпаңыз. Ол жақта да сіздерге қажетті нәрселер өте көп. Қазір біз кособейка тігіп көреміз. Кособейка дегендеріміз мынандай. Бұның ортасынан битіп қойып, қақ ортасынан тігуге де болады. Ол үшін мынандай жалбырақтарымызды алып тастаймыз. Бұның мынаны қақ ортасына қойып, битіп бүктеп отырамыз. Міне. Осы простой лапкамен тігіп үйреніп алуға болады. Әнекей соқтым. Енді тіктіреміз. Мынаның тура ортасына қоясыздар. Мынандай өзі көрініп тұрады. Бос жері соман қойып, мынаны тіктіріп, шетіне тігеміз. Ары бері мені жылшып кетеді. Ортасына қоямыз. Мынаны қолмен итеріп отырамыз. Сөйтіп осылай тігіп шығамыз. Складка болған жағдайда сіздер лапканы сәл көтеріп жіберіп, қайта қойыңыздар. Қараңыз, қайта бүктеліп кетіп жатыр. Олай бүктелінбеу керек. Екеуін тең ұстасаңыз, асты да үсті де бірдей болып тігіле береді бұлар. Міне тігіп шықты. Мінекей әдемі түп-түзу болып шықты. Мына астыңғы жағы да әдемі болып шықты біздікі. Бұл бірінші түрі. Екінші түрін тігіп көреміз. Ода біз мына жерден ашамыз мынаны. Бұлай ашып, мына шетке қоямыз да, бетіп ашып, осы сызықтың үстінен тігіп шығамыз бұны. Үтіктеуге болмайды, қыздар. Ойламаңыздар, тағы үтіктеп неғып аламыз деп. Үтіктемей тіккен жақсы, өзінің сызығы бойынша. Мінекей бетіп ашамыз да, бұлай қойып тігіп шығамыз. Мына сызығынан тура сызықтың үстінен тіксеңіздер де болады. Міне бұны бүйтіп бір қатарын тігіп шықтым. Міне ол бұлай болып тұр. Мен мына бас жағы сәл жалпақтап алынды. Бұл іш жағы да бір келкі болып тұрғаны жақсы. Егер келмей тұрса, сәл-сәл бүйтіп қырқып, реттеп аласыздар. Мінекей. Енді бұны, міне оң жағынан, оң беті матаның бұлай қоямыз да, осы жерден біз тігіп шығамыз үстінен. Ана жібіміз, астыңғы жіптің үстінен тігіп шығамыз. Бұл өте жеңіл. Мына жіпті көріп отырамыз астыңғы жібін. Сол арқылы тігіп шығамыз. Міне, тағы да солай бүктеліп қалып отырады. Рақын көтеріп туралап қойып отырасыздар. Бұл өте ұқыпты шығады бұндай тігіс. Жағынан да, теріс жағынан да. Міне, тігіп болды. Міне оң жағы, міне теріс жағы. Қарап тұрсаңыз, екеуі де әдемі. Мынау да солай. Мінекей, мына теріс жағы, мына оң жағы. Мынаны бүктеп тіктік, мынаны ашып тіккенбіз. Міне осылай екі түрде тігіп үйреніңіздер.
Міне қыздар, касабеканы да көрдіңіздер екі түрін. Біріншісі де өте керемет, бірақ біріншісінен гөрі екінші түрін тігіп үйренсеңіздер, асты да үсті де тегіс болып тұрады. Келесі түсірілімде сіздер не көргілеріңіз келеді, комментарияға жазып жіберіңіздер. Мен сол арқылы сіздерге пландап көрсетіп отырам. Және де менің инстаграмыма тіркеліп алыңыздар. Инстаграмда сізге керекті заттар өте көп. Ұнаса лайк басып, подписаться етіп, колокольчикті бассаңыздар, мен сіздерге жиі көрініп тұрамын. Келесі түсірімде кездескенше.